Батыс Қазақстан облысында кәсіпкерлерден ірі көлемде қаржы қымқырған алаяқ әйел қамауға алынды. Әзірге 32 жасар Алина Хакаланың 10 кәсіпкерді тақырға отырғызғаны белгілі болды. Қаржы пирамидасын құрған Хакаланың тұзағына түскендердің дені Батыс Қазақстан облысынан. Арасында Ақтөбе мен Алматының кәсіпкерлері де кездеседі. Олар өзін USAID бағдарламасының операторы деп таныстырған әйел арқылы грант алып, өз жобаларына қолдау таппақшы болған. Алайда алаяқтың арбауына ілігіп 1 миллиард теңгеден астам шығынға батты. Мәселен, Конденсат Холдинг ЛТД серіктестігі 408 миллион, Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті 235 миллион теңгеден айырылған. Аталған дерек бойынша 9 қылмыстық іс қозғалды. Екеуміз бір шот ашамыз, ақша. Мен ол сол шот ашқанға сен өзің ақша аударасың. Сосын қандай жерге жұмсаған, қандай мақсатта жұмсаған келіп тұрғаннан бәрін сол құжаттарын бересің. Сол құжаттарды мен жаңағы Алматыдағы ма, басқа Болгариядағы ма, жаңағы USAID-тің филиалдарына жіберемін. Сіздің жазып тұрған құжаттарыңыз дұрыс, ақшаңыздың бәрін орынды жұмсалатында көзіміз жетті деген жағдайда, ана жақтан, жаңағы жоғары жақтан USAID деген фирмадан сол жетпей тұрған қаржыңыз мына ақшаңыздың үстіне келіп түседі деп солай деп сендіреді.